Облысымызда конституциялық референдумды қолдау жөнінде қоғамдық штаб құрылды. Штаб құрамына аймақтағы зиялы қауым өкілдері, ардагерлер кеңесінің мүшелері, үкіметтік емес ұйым жетекшілері және жергілікті бақ өкілдері, сонымен қатар жастар ұйымының көшбасшылары мен ғалымдар енді. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте айтылды. Референдумды қолдау мақсатында құрылған Жамбыл облыстық қоғамдық штабының жұмысы туралы баспасөз конференциясында мемлекет басшысының биылғы жолдауындағы ауқымды саяси реформалар туралы сөз қозғалды. Президенттің осы тарихи шешімдері жаңа әрі әділетті Қазақстан құру жолында жасалған ірі қадам. Оның барлығы саяси бәсекелестіктегі күшейтуге жол ашып, Қазақстан азаматтарына жаңа әрі тең мүмкіндіктер береді. Президент ұсынған кешенді реформаларды жүзеге асыру үшін Конституцияға 33 өзгеріс пен толықтыру енгізілген болады. Президент сол өзгерістерді қабылдау үшін 5 маусымда республикалық референдум өткізу туралы жарлыққа қол қойды. Мемлекет басшысы ұсынған реформа Қазақстанның стратегиялық болашағын айқындайтын бастама. Президент пен халықтың мақсаты ортақ көздегені бір. Сол себепті референдумға қатысу барлығымызға ортақ шешім. Ел тағдырын айқындайтын осынау маңызды кезеңде ешкім шет қалмауға және тарихи таңдау жасауға тиіс. Барша облыс тұрғындарын аталған саяси науқанға белсенді қатысуға шақырамын, дейді спикерлер. Конституцияның жалпы халықтық дауыс беру арқылы өзгерту мемлекеттік биліктің бірден бір қайнар көзі халық деген принциптің іс жүзінде орындалуының айғағы. Облыстың белсенділері конституциялық реформаның маңыздылығын терең түсіне отырып, алдағы референдум өткізуді толық қолдайтынын жеткізгім келеді. Осы мақсатта референдумды қолдау үшін 47 адамнан тұратын облыстық қоғамдық штаб құрылды. Алдағы уақытта штаб мүшелері өңірдің елді мекендеріне, ірі кәсіпорындар мен ұжымдарда конституцияға енгізілетін өзгерістер бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізетін болады. Болашақ өзгерістің бір ерекшелігі президент билігін өкілеттігін күшейту емес, қайта оның біраз өкілеттігін өкілді органдарға беру. Бұл осы ерекшелігін отыр. Сондықтан бұл өзгеріс, енгізілейін деп отқан өзгеріс халықтың көпшілігінің қолдауына ие болады деп ойлаймын.